негізі данышпан болғым келмейді, бірақ арамыздағы квалифицированный адам ретінде ғана айтуға мәжбүрмін. Әйтпесе таймыздан сөйлеген жарасатын еді бұтыр деген. Қазекең айтса, может, бірнәрсе жарасатын еді, бірақ енді... Бүгін қазір ертеңінде Қазекең айтпайды десеңші. Адам... Бізде енді бір базовый нәрселер түсіну керек та, бала өскен кезде... Бұл тек қана физически өспейді ғой. Әлем, тек қана дене саны өспейді. Бұл әлемді таниды, дүние танымы да өседі. Мысал үшін дүние танып алады. Бірақ ең бірінші дүние танитын адам, дүние танымдарының бірі, бұл бір ең бірінші базовый, бұл өзіне байланысты. Өзіне. Мысалы, баланың өзі туралы пікірі жоқ қой. Мен там ақылдымын, мен немен, оның сөздері жоқ бірінші. Оның бар пікірі де жоқ тиісінше. Сонымен бала өсіп жатқан кезде жайлап бірінші өзіне, одан кейін барып әлемге қатысты, әлемдегі ең бірінші әке-шешесіне қатысты, сосын барып жаңағы оқу достарына жайлап қатысты, жай пікір қалыптасады. Мысалы үшін ақша деген пікір жоқ, ақша деген пікір қалыптасады да феномен. Сөйтіп ең қатты келе жатқан кезде мынау арманға байланысты бұл бала, мысалы үшін айталық, мендегі ең қатты көмілдескен балалық шақ болмауы мүмкін, бұл адам өсімі әрдайым болды ғой. Мысалы үшін Түркияда мен қараймын, мен негізі мен терапия істегенде қарайсың ғой, мен мүлдем бар ғой балалық шаққа қатты бармағанмын, қатты бір не болмаған, өйткені мен үйдің бірінші немересі болғанмын, әулеттің үйдің үлкен баласы болғанмын, маған қатты бір не жоқ. Маған үлкен соққы, егер соққы болатын болсақ, ол Түркияда оқыған кезде болған. Өйткені мен бір шет өзім бөлек шықтым. Түркияда енді Қазақстанда да көлік жоқында бөлек тұрдым, бірақ әке шешем қасымда. Түркияға барғанда ешкім жоқ болды. Мен сол жерде шынымен де қарасам, мұндайға дейін қазір жасым 38-ге келді ма биыл, 37-ді, қай жылы 24 жасымда келдім ба. Мен 14 жыл бойы мен Түркия туралы қатты, Түркияда периодым, әшейін айтамын, қатты детальна бір айтқым келмейді деген қарасам. Сөйтсем негізі Түркияда қалған кезде маған шынымен де өзімнің шектеулі екенімді, өзімнің бір бұл әлемге тиесілі емес екенімді қатты көрсеткен де. Мен кішкентай кезде ауылда жүрген кезде мен еркенмін ғой, не жоқ. Өйткені мен Түркияға түскен кезде колледжге мысалы қазақ неде оқығанда мен немде тарихымда бір рет болсын 4 деген баға болмаған официальный де. Мектепте ме? Бүкіл сабағым мектепте де, колледжде де. Там өте дарынды, бес олимпиадаға қатысып бесеуінде оқығанмын да, бірақ Түркияға келгенде почему-то бір сынып қалды менде, оқығым келмей қалды, мен вообще түсінбеймін бар өзімді, оқығым келмей қалды. И сол жерде өзім ана ақшаның жоқтығы, біз таразда қатты қымбат емес қой, мысалы үшін қалай қымбат болмаса да ақша жарататын жер жоқ. Ана жақта мысалы үшін Джиминозның концерті деген не деген ақша еді бар ғой. Қазірге өткенде барып келдім, 140 мың теңге болды билет. Сол кезде 140 мың болған шығар, бірақ почему-то маған 15 мың сияқты көрінетін еді да. Это жаман қымбат болды, өйткені менің стипендиям ол кезде 18 мың теңге стипендия. Мен бір жылдық нем сондай стипендиям анақта бір жылдық билеттің бағасы болатын еді да. Джиминоз Джеза деген әнші болатын, рэпер, сонда концерті болатын 500 лира дейтін. Енді 500 лира деген мен 4 айлық стипендиям еді. И почему-то Түркиядағы сол уақытым маған бұрын сондай, енді өзімді максимально қараңыз, бейшара деген біз сөз дұрыс түсінбейді ғой, бей шара, бей намаз сияқты ғой, шарасыз деген ғой, сол бейшаралық халде мен көп түсірген де Түркияшы. Сондықтан жаңағы эсэс дейді ғой, сорлығын сезінген сәтші қатты не қылады. Және де бұл адамды қараңыз, бейсаналы түрде мойындамайтын шығар, бейсаналы түрде өзінің байланысты пікірін жаза береді ол. Мысалы үшін Америкаға барамын деп ойлайды, армандайды. Енді бала ғой, енді бала андай бала не үшін космонавт боламын дейді, өйткені шарттарға қатты сүйенбейді ғой. Арман мен мақсаттың арасындағы айырмашылық білесіздер, арман орындалуға міндетті емес, сонысымен арман ол. Өткенде бір сұрақ қойды да, не үшін қазақтарда үй жоқ дейді, айтамын да, өйткені қазақтарда үй аламын деген мақсат жоқ. Арман бар. Арман бар. Үйің болса екен деген. Мақсат деген өзінің бір срогы бар, уақыты бар, суммасы бар, несі бар деген де өзі бір қаншалықты шынайы деген сияқты ше. И бала армандай береді. И сол уақытта бала, бірақ балада білесіз, мақсат деген сөз жоқ балада. Арман мақсат деген бір нәрсе. Өйткені баланың мақсат арманды өзі қиял ғой, қатты қиын емес қой, мысалы үшін бір ойыншық аламын деген арман болып қалуы мүмкін. Хотя ол не. Сөйтіп бала өскен кезде кейбір армандарды орындай алмаған кезде жалпы өзіне байланысты, әлемге байланысты пікір қалыптасады. Қараңыз, бейсаналы түрде. Бала адамда хабары жоқ. Мысалы үшін қарасаң, жоқ қайдан ол бізге мұндай нәрсе деген ой қайдан қалыптасты мысалы үшін. Ол ладно, ол ладно бар ғой, мен сізге айтайыншы. Өткенде ойладым да, мысалы ақыры бір армандап жүрміз, қараңыз, ақыры не болады, жұмыс істеп отырмыз. Менің бизнесім трансформационный бизнес, менің бизнесім адамдарды кәсібіне байланысты, жұмысына байланысты ақшалай нәтиже алу. Бұның көрсеткіші не болуы мүмкін?
көрсеткіші не болуы мүмкін? Ақшалы табыс па? Ақшалы табыстың көрсеткіші не болуы мүмкін? Мысалы үшін доллары миллионер болуы мүмкін ғой. Өткенде естідім, там, дағылатыстым деп, 36 доллар миллионер бар екен. Қайф қой мысалы үшін? Е шыққан. Өткен санасам, менде 3 шығыпты. Андалар бар, көпті, бірақ прям нөлдемей қойын бір, мысалы 3 миллион табыспен доллар миллионер болған 3 адам екен. Қазір напат қой, 4-5 адам беді да, соң ойладым, алдын ойладым да. Бұл менде мысалы үшін 30 адам шығарайық. Әдемі ғой. Мысалы үшін карьерам бойынша 30 адам шықса, доллар миллионер. Қасымда жүрсе әдемі ғой. Сосын ұстап алма, топ қуаныш. А неге жүз емес та? Анау не расчеттер бар, әртүрлі расчеттер. Қазақстанда 19 мың, Қазақстанда 19 мың ба, 16 мың доллар миллионер бар. Расчеттер бойынша енді ол қанша рас екенін білмеймін. Айтамын, а неге мен мың деп ойламаймын? Қараш, қызық е? Неге мен 100 деп ойламаймын хотя бы? 100 доллар миллионер болса, мықты қалай мысалы үшін? Жағдайсың, басқаша ғой. Туғанында әрқайсысы бір 10 мың долларын лақтырса, кеп қалады ғой мысалы үшін. Элементарно. Миллион доллар десең. Осы өзі ойлаймын, оппа, сақ қолымда. Неге мен хотя бы мақсат емес қой? Арман ғой. Неге мен хотя бы 100 доллар миллионер деп шығарамын деп ойлаймын мысалы үшін. 10 жылдың ішінде мысалы үшін қатты қиын нәрсе емес қой. 10-10 жыл сайын қатты қиын нәрсе емес қой. Сол кезде мен қараңыз, осы бір шектеулілік балада қайдан қалыптасады мысалы үшін. Қараңыз, бала емес қарай өстім, мен қазір 38-демін ғой. Адамдар мынандай проблемасы бар да, 38-демін, болды өсіп кеттім, менің ешқандай нем жоқ деп айтады ғой, балалық қатысы жоқ. Қалай? Мен 38 жастан қуанышта, 37 жаста қуаныш бар, е? Опыт бар. 36 жаста мен сол аварияға түскенім, 36 жаста аварияға түссем, мен 36-дағы опытым менде ғой. 25 жастағы, 16-17 жастағы қарама қойған бір қыздың опыты менде бар. 9-шы класс, 8-ші класс, 5-ші бүкіл опыт мен 38 жылдың ішінде тұр. И бұл кезде бізде арман деп отырмыз ғой. И сенің өзіңе байланысты, әлемге байланысты, жалпы потенциалға байланысты пікірлер қалыптасып қалады қай кезде сен өзіңнің қойған нәрсеге жете алмай қалған кезде. Бір рет, екі рет, үшеу, төрт рет. Өткенде бір комментарий айтады, осы қуаныш оңай нәрсені қиын қылып түсіндіресіңдер деп. Мына қазақ бір ауыз айта салсам болады ғой. Бірақ бізде фундаментально өзіміздің немізді түсініп алуымыз керек та, алгоритм ше. Сондықтан мәке бар ғой, ең қызығы как только сенде не болады ғой, сол бір нейротехника затык дейді да, бір қатып ана қорытылмай қалған ғой, оқығаш қорытылмай қалған оқиға бар. Мысалы үшін мен кішкентай кезімде Джимми Мазға концертіне барамын деп ойлаған жоқпын, бармай қалдым. Бірақ қазір барамын да. А бірақ қорытылмай қалғанда ол қалып кеткенде ол пікір саған жаңағы қорытылмай қалып кеткен ол информация ше. И как только қорытылады ғой мәке, мә, ана жақта сенде замка кетіп қалған қанша потенциал жарылады ғой. Мен сізге бір мысал берейін. Ауыр мысал неге ше? Басқаларға сөз беріп келатыр. Сіздің негізі мықты, бірақ айтайыншы мәкең болып тұр. Ашығуым күтіп берсеңші бірақ. Келатыр мәке, өзім неге қалсам жаңағы. Кел монтажға қоя саласыздар. Бір күні менде біз Бешташ районында тұрғанмын. Өзім туған деп қойды, Бешташ районында тұрғанмын. Мен өзім родной районым Бешташ. Сөйтіп Бешташта не бар да? Four Seasons деген отель бар и Чыраған сарай деген бар. Өте қымбат отельдер. Сіздер бір жаттыңыздар ғой сонда, иә? Иә. Мәкеңіздеріміз ғой. И сол жерден Бешташтан Ортакөй деген бар. Бәрі әдемі мешіттің көпір тұратын жері ғой. Сол Ортакөй арасы буквально бір 2 км. Жаяу бара саласың. Қараңыз, бір күні шы Назарбаев президент келетін болды. 2009 жылы мен ведущий не болатын болдым. СОП-тың, Служба охраны президентінің несімін, аудармашысымын. Тілмашымын олар, түркші не қылады. Түркияда келген президентпен жолығады, кәсіпкерлермен жолығады, бірген түркі елінің хозяйыны, көп мықты хозяйындармен жолығады. И СОП-тың аты мен переводчикпін. Қарам. Сөйтіп бір күні кірем. Ана не ойын, не қой, балам ғой, қатты не жоқ. 2009 бала болғанда қаншада мен? 22-ден ба барам. И киім онша емес қой, кажется. Сосын маған фейс контроль өтпей қаламын ғой, мен охрана кіргізбей қойды. Қазақстан емес, ненің Чыраған сарайын. Ох ты. А мен жіберген Асхаттың ағам бар. Асхат аға айтамын, жылап почти жасып болған, енді жыламайсың онша кетіп болған, бірақ аттымаса жіберетін ғой, жылап сондай бір жалып отырса етіп хабарласың. Сосын асекең өзі ана перевод деген жоқ. Қазір деді да шықты да бір көмек үшін біреу жіберді да. Маған қолыма мың жарым лира қазіргі ақшамен көп емес қой, бірақ сол кезде мың жарым лира көп ақша берді. Маған бір костюм алып келді. Костюм алып келдім. Енді максимально бейшара болып сезінген кезім ғой. Ең қара бұл 2009 жыл болған әңгіме. Чыраған сарайына мен қашан кірдім білесіз ба? Чыраған сарайға мен 2015-тен бастап бараламын. Енді жағдайым бар. Иә. Білесіз ба қашан барғаным? 2020 жылы күзде бардым ғой. Қанша? 11 жылдан кейін.
Ең қызығы мынау қайақтан байқап қалды, мәкегіміз кетіп баратқанбыз. Очередной рет 5 шерге кетіп баратып. Прикин, мынандай да екі жол, мынау екі жол, мынақта Босфор, трансфер мынақта тұр ғой, мынаққа келесің, есіңізде ма, қара жол, мынандай тротуар. И прикин, подсознательно трансферге жақындағанда жол арыбын өтем ғой, есіңізде ма? Мәкен, көзі бас көріп қалғанда, қара, и мен оказывается постоянно сөйтіп өтеді екенмін, өзіме түсіндіріп беремін, ана жақ ыңғайсыз деп ше, ана өтуші тротуар ғой. Ана естігенде көргенде байқағанда бар ғой вообще тепті ғой мен түсінесің ба сосын барып құрсын дүние кезегі болсын дедім бардым да сол түні специально Джимилоздың концертіне барып ковид болып жатқан быт шыт болып жатқан бірақ алдым бір билетін Чарансарайда тупо үш күн не үшін елді келдім деп просто жату үшін үш күн Чарансарайда жаттым келгеннен кейін барып вебинарды вебинар өтіп кетеді ғой соны пасарлатық істедік қой неге өйткені ана жақтағы өйткені қара ашылды ма вебинарда сата алмай жатса адам өзі бейшаралық қайтадан айтамын мен жаман емес андай шарасыздық күйге түседі болмай жатса қиын ғой енді адам мысалы гипотез тексеріп жеткенде де адам қатты қиятты қиын да осы бейшаралық схемасы енді прикинь сен риск и так сен енді кімдер білетін шығар жас балалар білетін шығар анау қымбатша хабарлады и так өзің не болып тұрасың и так түсініппісің ғой сен бұяққа анау орысша айтқанда как бы анау қалай сен бұл әлемге қатысың жоқ екенін сен біліп тұрсың ғой енді мехмет қара мехмет біраз ахмет зорлулар келіп жатыр ахмет чырақ сол келіп жатыр да и сен түсініп тұрсың сен бұяқта немесе төмен статуста екенін и то бетіңе басып берсе бейшаралықтың справкасы ғой ол и қара мынақта вебинарда солай отыр мынақта қалып кеткенін түсініпватсың ба почему то подсознательно барып соны өттім келгеннен кейін анау уже сен уже барасың қонасың уже сен қайтадан енді грубо говоря өшін алдым дейді ғой жаңа мәкең айтпақшы патын салбар ғой иә страшно келіп жібереді уже сен анау өйткені сен анау қорытылмай ғана сен қорытасың да сен өткен жаңа айтып отырсың көп балалар барып шетелге барады деп ол егер точно өзінің замыкательдіп қалған жерім бар ғой барып шеше алса бар ғой қазір ше жарады бомба болады атомда бомба болады слушай мықты иә мысалы мен мына нәрсе да қош бір енді әрқайсымызда енді сіздер де қазір идея келетін шығар осы ойларыңызға да біз көбінесе бір шетелге шыққан кезде болсын жаңағы мысал айтып отырмын бір жерден сондай травма алдың да мысалы иә соны кейін жабамын деп сен ары қарай көшесің іс әрекетке қарай и сенің ойында ол тұрады соны жүзеге асырған кезде сенде үлкен не болады яғни біздің өмірімізде бір нәрсеге қолымыз жетпей қалды ең дәттісі ғой иә түсінесіз ба мысалы сіз бір нәрсені армандадыңыз кезінде ойыншық ала алмай қалдық ең тәтті ойыншық сол болып кетті одан кейін машина ала алмай қалдық ана студенттік кезде енді ақша жоқ қалада жүресің ана достарың машинамен жүреді машина ала алмай қалдың ол жағын қалады деген машина еді әке солдары мысалы ағаларың жаңағыдай шетелге кетіп баражатыр мен мысалы білемін да жаңағы қабылбек ұстаз сол кезде шетелге оқуға баратын сол кезде шығарып салатын да жаңағы әрі келген сайын сөйтіп и анау самолетпен ұшатын сезім барғың келеді да ана и сол нәрселер и әр нәрсе бұл қарасаң өмірде сенің жүзеге асыра алмай қалған жаңағыдай бір мақсат армандарың мысалы да и соны ертең біртіндеп жүзеге асыру барысында сенде мүлдем басқаша мынау сіз айтпақшы кеңейіп кетеді да мысалы адамда жұмысына деген өзгерістер бола бастады и анау айтады ғой әлі жетісіп шетелге шығып жүрсіңдер ма дейді да мен наоборот сол кезде тайыр мырза екеуміздің ақшамыз жоқ шетелге шыққанына қуанамын ша барып жаман таяқ жедім мен шынымды айтайыншы ана жерде қонақүйлердің әбіршіп кеткен қонақ үйде жатқанымыз кішкентай иә қонақ үй емес не ғой бір не ғой квартираның біреудің бір несін алып барып соны көтеріліп и қонақ үйлерге сол кезде қызықтым сол кезде жаңағы анау өте аз ақшаң бірақ анау күштісің да іштегі ана жаман нәрсе да неге мен де осыған жете алмаймын дегенші неге мен де осылар сияқты жүре алмаймын мен өзім әлі қазақстанда вроде нормально болып жүрсің достарыңның арасында бірақ ана жерге барғанда жаңағы сияқты сорлығыңды сезінесің өзің негізі шындық сол қара и так сенде сорлы едің иә иә бірақ мына жақта бауырларың болғаннан кейін ел болғаннан кейін сен білдірмейді негізгі осы ана болады ғой бәрі біледі что сен кеңкелесің бірақ айтпайды но бірақ от этого сен кеңкелесіп болмай қалмады сен жынды болып жүре бересің ғой бірақ басқа жаққа барғанда ондай мейірім жоқ сезілемін шапалақпен бар ғой сол сіздің кешегі айтқан нәрсеңіз шындықты вот негізі шындық сол ғой шетел саған шындықты көрсетеді иә бағанағы бала кездегі нәрсең шындықты көрсетеді барлық нәрсе негізі шындықты қайтадан соған келуге мүмкіндік береді ғой негізі мәкен сіз ведущийсіз ғой сөзіңіз аузыңызда не үшін бір ақшаны ақша айтылса бір жағымсыз эмоция ма эмоция тудырады адамдарда ақша үшін өлдің ба деген сөздер ше обязательно ақша достығымызды ақшаға сатпай қояйық деген неге білесіз ба өйткені ақша ол шындықтың елшісі шындықты айтқан жақтырмайды ғой анау кітапқа жазасыз кейін негізгі дайын десе
Дайын запис жазып отырмын. Анау кімде Шыңғысханда құламды Жошыханды өлген кезде шындық айтқан кезде айтады ғой, кім маған айтады шындықты? Шыңғысхан, мен оның аузына қорғазын құямын дейді ғой. Сосын барып домбыра тартқан кезде, күйге меншікке жеткен кезде Шыңғысхан түсіп қорғазын құяды. Өйткені ол шындықты жеткізеді да. Ақша, міне, ақшаның жоқтығы ол шындықты, сен ақша, міне, ақшаны ақшамен ғана шешілетін тема, сен қалай перебивать етесің? Ойланып көріңіз. Мысалы үшін мен бітсем. Таксиге қазір мен самолетқа барам. Ұшам. Бір 3 миллион ақша кетеді билетке. Ер астына қайтсам, давай мен сендерге 2 айлық коучинг берейін десем, қалай бәке? Кемеме бар. Бір түрлі ғой, елде бітсем. Таксиге, енді таксиге шақырам. Айтам, давай наличкаға ауыстырып қойымды. Айтам, ертең менде тренинг болады, 9900 теңге болады. Давай сен 4,5 мың теңге апарасың ғой. 2 рет келген кезде білмесе қалай? Таксиге қосылмайды ғой. Иә? То есть ақшамен шешілетін нәрсе ақшамен ғана шешіледі да. И оны сен қанша жерден тырыссаң да ақшасыз шешемін депші. Ол ауыспайды да, бұл шындық қой. И сен шынайы білімсіздігіңді, қабілетіңнің төмендігіңді, қарызға бата беретініңді, сен ақша тұра береді болды, түбіте дейсің ғой, болды қайтылай береді ол. Ол тұра береді, шындықты айтып тұра береді да. Сол үшін оқу дүние-ай, бір кем дүние-ай деген әңгіме шығады содан кейін барыпшы. Өйткені ол тұрып алады. Жаңағы шындық елшілерді анау аштық шындық айтатын елшілерді анау не дейді ғой, не деуші еді анау достаточек правды дейді ғой. Ол бір курьер, бірақ всегда саған жаман хабар алып келетін курьер ғой. Сол кезде көп адамдар сол шындықты до конца қабылдап өтіп кетеді өмірден сол кезде, и жаңа сөзді айта салады. Болды ма әке, кем бір кем дүние қолдың кірі дейді да ол, түсінің ба? То есть ол объективно шындықты қабылдамай тұр ғой. Мәке, өткенде маған бір қара шынымен де бір не келген, қараңыз, бір кәсіпкер әпкеміз дейші 41 жасында, 42 жасында 20 миллион теңгелік үйі болған. Сол кезде 17 жыл, 19 жыл сатқан, бизнес ашамын деген. Негізі исламда қателеспесем үйді сатып бизнес ашуға болмайды. Қателеспесем исламда. Салған, бизнес жүрмеген ғой шын. Жүрмеген, жоқ ақша, ақша жоқ, ақша да жоқ, бизнес бар, бірақ андай бизнес. Сосын депрессиямен маған көшкен, әйел кісі. Есін жинап, енді кеп жұмыс істеп отыр, жай-жай кетті, 1 миллиондық па сода. Қарасам анау андай тыңдамайды, анау не кетіп бара жатыр ше. Айтамын, әпке, мына бір шындықты қабылдасақ болады ма деймін ғой, қалай? Сіз 41-десіз, 3 450 000 теңге кредиті бар. Артыңыздан кредитіңіз ағып тұр, үйіңіз жоқ, екі баласы бар екен. Күйеуі бар, екі баласы бар. Екі бала шағаң бар, не үйің жоқ. 41 жасқа жеткен түгі жоқ қой деймін ғой, түсінің ба? Фук, тоқтады ғой, түсінің ба анаш? Бүйтіп ше, су бар ма деп су бердім да. Қара, неге сіз осы уақытқа дейін болып жатқан стратегияңыз дұрыс екеніне сенімсіз деймін ғой, хотя бы сомневаться. Мен ұсынып жатқан нәрсем мынау, білесіз ба? Ұсынып жатқан нәрсем жүріп тұрған бизнесі бар, соны жүйелі соны дамыт деймін, бұл бүйтеді мен басқа бизнес істегім келеді дейді да. Ал бұл всегда екі жыл сайын ба тема ауыстыра береді. Мынау қазір очередной теманы ауыстыра келіп тұр. Айтамын, осы уақытқа дейінгі сіздің стратегияңыз міне жағдай. 41 жасында не үйің жоқ, атқан пособием атқан кезде тастап кеткен ғой, не үйі жоқ, не күйің жоқ, 3 450 000 кредитің бар, и кетті. Ал и че? Арасында 2 жыл ма іштің ал. То есть ақша тек қана шындықты көрсетті да, сол үшін адамдар ақшаны қатты не қылмайды, жақтырмайды деп ойлаймын. Таке, бір нәрседеші құрсыңыз? Арманың жайлы, өмірдегі бір. Сізді мысалы өсірген мына нәрсені істей алмай жүрдім, сөйтіп соны жасағаннан кейін бір какой-то бір өзгерістер болды деген сияқты. Мен сондай бір ойыншық деген кезде естисің ғой, көп іздедім, таппай қойдым сондай ойыншықтарды ше. Бір күн не тауып алдым, бала кезде спортивка алынбаған екен. Базарға барғанбыз, сонымен короче оқиды соқиып болған, спортивка жоқ болған, сонымен баста қалып кеткен тарабыма. Найктан барып спортивка алғанда бір бөлек эмоция сезіндім да. Ана эмоцияны бөлісе алмаймын мен ше, қуана беремін, бірақ түсінбеймін да жәнегі ше. Ананы киіп алып бір кәдімгі костюм шалбармен президенттің қасында жүрген сияқты сезіммен жаңағы, и ананы қатты жақсы көремін. А бірақ соны алып жаңағы бір рет, екі рет, үш рет, төрт рет алсаң эмоция өтті уже. Кейін уже нормально, спортивка ол жаңағы жүруге, далаға арналған деген сияқты бір сондай бір эмоция болды. Менде есіме түсіп отыр, кішкентай кезімде әкем бір кітап әкеліп береді да, ертегілер кітап. Білмеймін, соған бір жатып қалдым ана кітап, қатты оқи беремін ертегілерді. Сөйтіп қалаға андасының кітаптар ма? Жоқ, қазақ ертегілері сияқты көрінесінен. Сөйтіп қалаға келдік, бір жеңгеміз жаңағыдай үйінде кітабы бар екен, сұрап алдым да. И біраз күннен кейін қайтарып сетеуге жегеніңіз ба? Иә, қайтарып беруін сұрады да ана кітапты ше.
ана қимай мананшы. Бергім келмейді. Бергім келмейді. Уже сұрапты жаман болып тұр маған несімен. Бірақ бердім маған. До конца оқып бітірген жоқпын несімен. И мен сол үшін қазірден түсінемін де, жаңа сайт отырған есіме түсіп отыр. Не үшін кітап көп алғым келе береді? Кезінде ақшам жетпей қалды мен. Сол кітап аламадым. Мысалы, жаңа Бақшы Мұқырбай досымыз екеміз кезінде. Университеттен шығып кітап алатын кезде ақшам болмай қалған. Сөйтіп барып, мамамнан барып, әрең зелені базарға барып, бутигінен ақша алып барып, алып сөйтіп істейтін де. И сол нәрсенің бәрі өмірімде анау жаңа аламай қалған нелер ғой. Бірақ әзірге сол кітап жинап, бірақ сол толтыруды бір не істедім. Сізде тура сондай нәрсе бар. Сіз кітап жинаудан мысалы сол даже арнайы барып өмірімде бірінші рет үйде кішігірім кабинет жасап, артымды полка кітап толтырдым да. Ол жүзеге асты. И анадан кейін бір сезім, уже кітапты нақтылап таңдап кейін оқуды үйрендім кейінші. Бірақ кітап толтыру болды бұл мақсатым сондай. Нені қалаймын сол да. Мен өмірімде жаңа есіме түсіп кетті да. Кітапқа да сондай болады екен адамда. Кезінде ақша алмағанмын, кейін алып келді. Бірақ өте көп. И кейін мен кітапты Қуаныш бірден оқуды үйрендім да. Бұрын жаңағы арасында қойды даже бір сөз кітаптағы. Сен өмірін қатты өзгертуі мүмкін. Конечно. Вот сол нәрсені істегенде кітап соңына шейін оқымау нормально екен деп. Менде сондай бар еді да мысалы. Кеп енді қызық емес енді. Ана барлығы андай роман кітап емес қой. Бизнес кітаптар әсіресе инструменттер көп ішіндеші. Ол бүкіл инструменттің бәрін біле бергенде не пайда? Саған қазір не керек? Вебинар керек па? Вебинар бетін барып оқимын да болды мысалы. Қазір копирайтинг керек па? Копирайтинг бойынша несін оқимын? Болды ана кітапты. Бірақ білем ана кітапта не бар екенін. Вот сол сияқты вот кітапта менің өмірімдегі осылай бір өзімнің алдыма қойған бір нені көмектесті да қатты. Сіз жазыке? Жамағатыңыз үшін бір сөйлеңіз ғой. Сіз үшін келген адамдар бар. Менде кішкентай кезімде қазір есіме түсіп отыр, спортпен не болған екен. Анау мынандай бір әкеміз ауылда, әкеміз не алып келді? Конки алып келді. Советский, кожаный бит болған. Мә, енді анау кигім келіп тұр түн әлі. Шықпа дейді, ертең шығасың дейді. Жоқ, мен шықтым келіп тұр. Сен оған шықпадық. Ертеңіне шығамын ғой. Анау кесем сыймайды ғой аяғыма ше. Ана тарда ана саусағын бүктеп киіп байлап ше соның көшеде тепкен ғой ше ауырады аяғым жоқ бірақ ана көршілер көру керек конькиім бар деген сияқты кейін студент кезде жаңағы стипендия ала бастаған кезде жинап жүріп ше стипендияны жинап жүріп анау бауэр деген әлі есімде қазір де атақты бренд ғой бауэр иә бауэр соны алғанмын ше барып сол кезде 41,000 теңгеге алып аптасына бірнеше рет медеуге барып тебетін едік сол кезде қарайтынмын қазір ойлап отырмын сонда бір спортивный бір нәрсе жетпей қалған үшін кейін менде бәрі спортивный шығып кетті кейін ана велосипедпен қудым сондай сондай бәрі ана сосын ана джампер деген бір бәле бар аяғыңа тағып қойсың мен қарындасыма алып бер көр киімнің орнына өзің спортивка ала беремін андай секіретін нететін бәрін алғанмын да и бұл одан кейін басылады сосын баяғыда бір кішкентай кезімде боксқа қатысқанмын адам бір адамдай күшті қатысып жүргенмін негізі ше бесінші класс па сондай ауылда тұрамыз и ауылдан бір жаңағы папамның ағасы келеді туған ағасы соның баласы қатарымыз екеуміз ол да боксер мен де боксер енді давай дейді ғой жаңағы бәрі той болып жатыр бәрі шыбаған жаңағы қоршап алған давай соқсындар дейді ғой мен деген тұрмын ғой енді әкем қарап тұр мен қазір ана бір құлатайыншы деп ше еще ол кішірек менен денесі ше деп енді шығып жатқан кезде естіп қаламын ғой айтады жаңағы азаматтан боксер шықпайды ау деп ше біздің әкеміз айтады енді бәрі мас қой енді стойкадан көрген ғой сізді сосын потенциал көрген ғой стойкадан тұрамын да мен жылаймын ғой ана жерде ше боксқа түспей тұр боксасқан жоқпыз әлі енді тұрмын жылап жатырмын анан деген сосын ағам көріп қойды да ағам тренер өде не болды дейді да соны қашып кетемін ғой мен одан кейін бұл бесінші класста болған ғой 32 жасыма дейін мен вообще единоборствоға қатыспаған адаммын ғой еш одан кейін бәле болып кетті конечно қазір соңғы 2 жылда но бірақ анау нәрсе мен жаман жауып тастаған да бірақ ашылғаннан кейін ана бір тренингта төбелескеннен кейін көп нәрсе ашылды көп нәрсе өзгерді қортамай қалғансыз ғой оны иә қазір қортасыз бірақ осы моментте қортамай қалғансыз кейін шықты менде бір жігіт болды да коучингте сөйтіп бүйтіп бүйтіп машина алды уже ну примерно айтпай ақ қояйын көп адам не қылады ғой не сияқты ну примерно деңгейі табыс жағынан бір 570 майбақтың деңгейінде машина алды елінде баңға ұқсайтын машина алды сөйтіп келіпті бір күні қуанып үлгермей қалды жаңа мәкең айтып барашы өткенде қуанып үлгермей қалды бір айдан кейін тағы келіпті бір апта ма екі апта ма сондай жақын көп емес мағаш мырза мен енді дейді слк спортивный слк аламын дейді ей жай ма сенікі не болды тура мен келген машинаны өткенде көріп қалдым сіз қасыңызда басқа жігіт тағып отыр екен дейді ана шәкірттер енді жүре ғой жаталар бәрі алып отыр и че
Мен де анда болу керек дейді. Ана енді бізде не ғана шынайы сөйлесе аламыз ғой. Тоташ енді отырайықшы, кел. Разбираться. Не болған білесіз ба? Оказывается, бұл кезінде, кішкентай кезінде жүргенде велосипед ауылға келген ауылда. Бәрінде велосипед болған, бұдан болмаған ғой енді. Түсінген бойынша, сәл жағдай болмаған ба екен, может, бойы кішкентай болып білмеймін ғой енді қалай екен. Сондай да, қатты бойы үлкен емес жігіт дейді. Соны айттым ба, құрсын. Соны не қылды, жаңа тұр, не сияқты келді. Обычно адам бұндай есіндегі бар алмаған нәрсесі қатты оны теппейді негізі айтайын сізге. Есіндегі жоқ нәрсе страшно. Потому что даттап ауыр болған, ес өшіпсің ғой ми. Адам өзі табылмайды да негізі қазір отырып, мен едім десең істек көрейік қатты, бірақ оның эффекті болмаса сендер көтеріп деп шықпасын. Потому что есінде болған нәрсе қатты проблема болмайды ғой. Отырып велосипед алды. Иә, анау велосипед жағдайы бар жігіт қой енді. Бір миллионға велосипед алды. Алам дейді, тоқта дедім. Сен просто бар да, қазір неге бар, үйрен, тренер жалдап көрші. Көкем жоқ, екі аптадан келді анау. Сөйтсе, 1,5 миллионның велосипедін бар, 10 миллион велосипедін алам деген. Сөйтіп, арзан бір қатты жақсы бір, арзан бір 500 мың велосипед алды. Андай қуанған адам болған жоқпын, мә қуаншаға мен бүйтіп өмірімді мен анау алдым жаңағы Гелендваген алғанда бүйтіп қуанған жоқ едім дейді да. Айтамын да, весь смысл сол, сен кезінде алмаған велосипедіңді қазір компенсировать етіп тұрсың ба? Гелендвагенмен, анау айтты маған фильмге қызығым сатсам болады дейді да. Көрінді. Түсінді ғой, кезіндегі орындалмай қалған велосипед Гелендваген жалмай қалған, тағы да екінші эсалкаланды, оны алса тағы болады да. Лучше ана велосипедті аласыз да, анау деген қуанып, сөйтіп не қылып, бітті велосипед қойып кетті басына істеп отыр. Өйткені анау бір гештальт дейді ғой, ана қорытылмай қалған нәрсесін қорытты да ол. Өйткені ана жерде ол бәлкім андай болды мүмкін. Ең несімен, ең ана бәрінде бар, мынандай идея болып қалуы мүмкін, бала қорытамай тұр ғой. Мен действительно андай да, мен төменмін бұл жерде. Қара, ешкім бүйтіп сөзімен айтпайды. Бұл ощущение. Қорытамай қалғанда, а мына жерде келді, а мана жаңағы қасындағы жігіт тұра құсайтын машина беді, как будто бәрі сияқты болып қалды да. Бұл уникальный болғысы келеді ғой. Көп адамдар психологияда нарцисс дейді. Нарцисс, мен сол жамағаттан болғанмын, надеюсь. Анау нарцисс деген сөз өзін алдыға не қыл доминировать ете береді. Неге? Өйткені ішіндегі бірінші жетпей тұрады да. Анау бізде қазір бір дұрыс емес қолдар сөзі бар. Эгосы бір нәрсе дейді ғой, жоқ. Эго деген нәрсе бұл андай ғой, адам бала өскен кезде әлемде екі түрлі вариант болады. Біреуі тең дейді, көлеңке ғой. Көлеңке деген мынау кезінде бір нәрсе білдірген, мысалы үшін сізде жаңағы спорт тенде болған. Тенде бұрысты. Бүйтеді, мынаны айтсам, қазір көрсетсем, бірақ бұл характерімді, мінезімді, бұл бір артықшылығым, бұл бір өзімнің бір ерекшелігін көрсетсем, кәдімгі таяқ жеймін дейді да, оны өшіріп тастайды, теңге қояды. Сізде спорт болса, менде анандай білесің ба? Менде, мысалы менде тупизм. Маған вообще тупой бола алмайтын. Мысалы үшін мәдениетсіздік, потому что сорып тұрған кезде мамам ауыстыратын еді ғой енді. Мәдениетсіздік деген нәрселер ғой, жаман жының біледі бір бір ғой, наглость деген нәрселер. Енді қара, вроде жақсы нәрсе. Бірақ мынандай нәрсе болып қалады да, түсінің ба? Сенде тупизм тең ғой. Бұл сені оқытады, бірақ мынандай нәрсе бар. Действительно тупи деп тұрған жеріңде қабылдамайсың ғой, түсінің ба? Оның кесірінен сен өзін оқып аламын деген көп адамдар бар, көп адамдар. Ақыл түре алмайды. Потому что тупо болып көргісі келеді, кешегі айтты ғой, қолға тұр алшы. Тура сол. Бұл тең. Енді эго деген бар. Эго деген тура сол, бірақ бұл андай социально одобряемый. То есть қоғам қабылдайды оны. Оны көрсетсең, мысалы үшін білімің бар екенін көрсетсе, мама мақтаған, ой балам қандайсың дейді сондай. Кейбір кезде мысалы үшін өзің білмеймін, не болғысы келеді там. Ана бар нәрсені көрсеткісі келеді да. Енді мақтаншақ деген адам бар ғой. Бұл эгосы слабый адам да, наоборот, бізде эгосы мықты болып кеткен адам, эгосы пісіп кеткен дейді ғой. Негізі бұл эго слабый оның. Эгосы, есі дұрыс, здоровый эгосы бар адам, андай ол қателігін мойындайды, кешірімін сұрайды, біреу істеп жатса қуанады, жарыспайды, мақтамай қалса талқымайды. Мысалы үшін, эгосы слабый адам, бұл как раз таки ол слабый ғой, оны қорғауға міндет қажеттілік туындайды да, мен сияқты ғой баяғыда мақтана береді, мен қазір мен любой қателігім айта беремін мен болды. Надеюсь. Қалай? Қазір мен қателігімді айта саламын, айта алып мойындай аламын, не қыласың, өйткені менің эгомды оны қорғау қажеттілігі жоқ та. Баяғыдан мысалы үшін айта алмайтын. Поэтому біз анау сөзді дұрыс қолданбайды да, эго деген нәрсе ол жаман нәрсе емес. Эго деген ол біз. Бірақ слабый болады. Кейін персона деген бар, маска киеміз, біз қоғамда әртүрлі маска киеміз, ол соған эгоны қорғау үшін негізі. Не обязательно жаман, иә? Не обязательно жаман нәрсе ма? Айтады ғой, масканы шешсең дейді. Жоқ, жыным шешсең қиын болады саған. Бәрімізде маска бар. Мысалы, мен ең алғашқы кезде бизнес аштық, вроде табыс тауып жүрміз. Бірақ телефон өшеміз. Мынандай бір
телефон жүретін есіңізде ма сіз сөйтіп қинап айфонда беріп кесіз планшет айфон ұста деп ше иә самсунг сіз планшет берді ғой сізде иә бір планшетпен жүретінмін соны ше и менің ойымша ол нормально болып көрінетін жаңағы планшетпен да телефонмен бүйтіп түсірген кезде планшетпен түсіресің да сол нормально болып көрінеді көрмегенде сөйтіп нормально болып көрінетін содан кейін қуаныш мырза барып айфон алшы деген кезімде өмірімде бірінші рет өзіме сол кезде позволять еттім да ема мынау күшті екен ғой деген сияқты а бірақ оған дейін өзіңді анау нормально деп көндіріп аласың сен бірақ мынаны қалап тұрсаң да мысалы и айтайын дегенім вот осындай айфон алу одан кейін ең алғашқы кішкене қымбат киім кию өмірімдегі мысалы істемеген нәрселерін жақсы үйге көшу ескі машинаны салоннан алған арзан болса да равонға ауыстыру мысалы да равонға ауыстырдым жұмысым и менде мына нәрсе үнемі сенемін қазір соны істеген кезінде бір необычный нәрсе өзгеріс болды өйткені анау ерекше нәтиже жету үшін ерекше істемеген әрекет жасау керек деген нәрсені жасап алғанмын да и үнемі ол балалық шақтан бері өзіңе мүмкіндік беруді үйрену керек екен дегенге келдім да мысалы мен бірақ мынаны қойсақшы осы кейбір адамдар естісі болады да действительно кредитке барып тупить етеді ше жаңағы барып не қылып бұл емес мен тайыр мырзаға бұл нәрсені көп істедім мәкеңе істедім азекеңе де істедік те ол точный диагноз болар да ол егер сенің мысалы үшін мен көріп тұрсам айта аламын да мәкең көре алады өйткені уже мамам ғой көрсе так мына жерде тұр блок тұр соны не қылайық деген сияқты мысалы үшін кейбір кезде ол айфон болуы мүмкін кейбір кезде велосипед қара ана жігіт велосипед мысалы үшін и қараңыз әдетте сенің кезіндегі жалмайған гештальт жабу қымбат емес әдетте қымбат емес қырық бес мың теңге қымбат емес қой негізі мен азекеңнің несін білемін қиялын білемін да қатты қымбат емес иә там уже ойбай там бір жарым миллион велосипед дейді ол негізі қатты қымбат емес ана неге қарағанда ол бір ақ болды шығын ғой постоянно шығын емес ол мысалы үшін там телефон деген сияқтыларға қараңыз бірақ кейбір адамға телефон теппеуі мүмкін өйткені оның құндылығында телефон жоқ түсіндіңіз ба то есть міндетті түрде мысалы айфон 13 мен 15 болса мықты болып кетемін деген мағынаны білдірмейді бірақ кейбір кезде ол мынандай болады кейде біз телефон алғызамыз мынандай да бәріне телефон алып бергіш мысалы үшін да өзіне бәрін алып берді айфон 15 өзінде айфон 12 бұл мынау бір нәрсенің символы болады да бұл өзіне ақшаны өзіне жұмсай алмайды басқаларға жұмсайды мен айтамын айфон 15 ал деп алады жақсы болады бұл бірінші рет өмірінде опыт болады өзіме ақша жұмсасам болады деп қараңыз айфон бір нәрсенің символы да сондықтан осы жерде бір не ескерте салғым келеді да көп адамдар естіп алады да состояниені көтеріп көріпті да барып мәссаған кеше бір жігіт келді өйтсе бір тренингке барып тағы да бір тренингке анау кісінің қара киім магазині бар объективно мәке лидтан проблемасы бар ананың жаңағы состояние мотивациялы беретін жаңағы ұстаздары бүйткен ғой неге барып Ритц Карлтонға барып сол жерде просто завтрак іш состояниені көтеру вообще өзіңе позволять демесін деген ғой барып несін қарап отырмын парақшаны қарап тұрмын не тұр жаңағы Ритц Карлтоннан тұр 30 метр жерде е мынау не десем соны біз айтты соны істедім дейді да е сен қуасың ба дұрыс состояние базар жоқ та бірақ мынау сенде проблема лидта ғой при чем тут Ритц Карлтондағы ше то есть сол сияқты мен қазір енді көп адамдар жақсы ниетпен мен ниетіне проблема жоқ айтқан адамдардың ниеттеріне проблема бар деп айта алмаймын ниеттері жақсы бірақ енді бұл сөзді кейде қате түсініп қалады сондықтан да состояниені көтеру жаңағы ой өзіме позволять ету керек екен балалық шақта екен деп айт жөн жоқ не керек жоқ бері точечный керек сондықтан да мен енді қазір видео түсіргенде жоқпын мейірек болса қасымда зекең қасымда тәкең бар осы кісімен точечный сөйлескен дұрыс шығар осы өзім айтып берер едім пока жоқпын енді сондықтан бұл нені ескерткім келеді дисклеймерді иә и осы нәрселер шыныменен саған бағанағы қалауың ғой енді былай айтқан кезде өзіңе позволять мүмкіндік бере алмай жүрген нәрсең бірақ ол қандай жағдайда өте дұрыс еді соныш мырза менің бір туысқандарым болды жұмыс жасайды мебель жасайды жаңағы бір нағашыларым бар менен көріп алады да барып ондай әлі бизнесі жоқ әлі қатты табысы жоқ барып айфон ала береді кредитке айфон алып алады тағы бірдеңе алып алады бірақ анаған ертең айлығым көбейеді деген вообще ол жұмыс жоқ ол ар жағында ше тек соны айфонмен ғана ойлайды да жаңағы несімен айфон алсам иә и әлі кешің бір қатты көтерілді деп айта алмайсың ол несімен бұл жерде өте дұрыс айтасыз осыны ескеру керек бұл нәрселерді бірақ адамның өсем деген ізденіп жүргенде мына жерде көріп жатқан адамдар деп ойлаймын да мысалы көбінесе бұл бізге көбінесе осы нәрсе де жетіспейді деп ойлаймын мен үшін сол болды бағанағы даже элементарно Ритц Карлтонның өзіне барып мына есентайға барып даже брендтерге киіп көруді киімге кірудің өзі бір үлкен бір қорқыныш болды ғой негізі даже алмасаң да ішінеге кіріп көру деген несімен бірақ қазір енді көріп жатсың көптеген адамдардың не үшін барып жатқанын жай ғана контент үшін жаңағы өзін ішкі несі еткіз деп ол маған көмектесті маған есімде көмектесті маған Ритц Карлтон көмектесті маған и ең қызығы мына нәрсе америкаға барған кезде қуаныш мырза сіз лексустың ана презентациясына бардыңыз
Сол кезде LC-ді қоншымыз айтып келді, Майамиде жүрміз. Дархан Мырза екеуміз неде жүрміз, Линкольн Роуд жақта. Сіздер бір уақытта екі машина алып келдіңіздер, әдімші. Сөйтті де, мәке жүр, отыр дейді, айда дейді жаңа, Майамиде айда дейді. Енді қатты жақсы көреді, деп ойлаған ғой. Майамидші сөйтті, ойбай деп анау, өз жаңағы Майами бич деп жаңағы ар жағында несі бар ғой. Сол жағына қарай, айдай мана жерде машинадан. Сенесіздер ме, соны айдадым, анау мықты екен деп жаңа бір сезіндім. Екі жылдан кейін ба, соны LC-ді алдым қазақсында, өзіңізді не сеткізді бі? И қалай да адам өмір қалай жұмыс жасайды, сен бір нәрсені сезініп көрдің, қаладың, и біраз уақыттан кейін келді де менің өмірімде. Білмеймін, менің өмірім сол, басқалардың несіне қатысты айта алмаймын, бірақ менде көбінесе бір нәрсені қалаймын, бірақ біраз жылдан кейін болсын келеді. Мысалы, Гонконгта да кезінде жаңағыдай не сеткіздім, енді мүмкіндік болды ғой соққа дейін, Қытайға өткен жылдан бері 4-5 рет бардым, бірақ кірген жоқпын Гонконгқа. Ровно осы жылға 10 жылдан кейін ғана ровно сол айда сол беріп тұр екен. Шамамен шырағым сарайын сияқты ғой. Иә. Бардым, жаңағыдай мықты қонақ үйіне жаттық, видімен бірге үлкен не алып, и ішімде уф ана бір. Ең қызығы мәке айтайын ба? Шырағым сарай, бардым ғой, өмірімдегі ең арзан саяхаттардың бірі болды. Сізде көп ақша кетті ме, көп? Қара. Неге? Өткен анда ғой. Во-первых, мен сізде бардым, сезон емес, қатты қымбат емес. Билет бір алмалағаның арзан, то есть өмірімдегі ең жалғызым бар мен сорасым, қасымда адамдар кетіп тұрып барам ғой. Өмірімдегі ең арзан саяхат болды, бірақ маған ең қатты көмектескен есімде әлі күнге есімде бар да осы ол моментші. Сондықтан да негізі осы нәрсені түсіну керек. Егер Кайдзен айтады ғой, егер сен сүйетін нәрсе ақша көп қымбат болатын болса, ол не емес. Себебі емес ана қателіктің ше. Иә, скорее всего. Біз Гамиде де айтамыз ғой, сен егер гипотезаң қымбат болатын болса, ол гипотеза емес, ол скорее всего қоғам барлығы очередной. А әдетте өте арзан болады. Относительно арзан. Бір жағы, мысалы үшін маған қанша кетті өзі? 2 миллион кетті ма? Ақша, бірақ салыстырмалы түрде ол арзан нәрсе де. Сондықтан да не? Жаңағы сияқты ғой. Обычно қымбат емес. Мысалы үшін қараңыз, қай кезде есіңізде көмектеседі? Қымбат киім бару. Қай кезде көмектеседі? Бәлкім мынау бір кезде көмектеседі. Егер адам өзінің орташа чегін немесе өзінің бағасын көтере алмай жатқан болатын болса, қараңыз, кейбір адамдар бар. Қызметі действительно сапасыз, көтерген пайда жоқ. Бірақ кейбір адамдар бар, шынымен де мықты сапалы. И ол сол қымбат чек болған кезде ғана, мысалы үшін 5 мың теңгеден психолог болатын болсам, бірақ көріп тұрсың, мен көремін де потенциал мощный, бірақ 30 мың тұру керек ол. Енді 25 мың тұру керек те, ол бірақ 150 мың тұрмайды, 25 мың тұру керек. Ол ана төрті сөзі ғой. Өйткені оның өмірінде өзіме қайдан сразу бірден қараймын, киіміне қараймын да мен сразу. Ана уже несіне қарап тұрсың, ана потребление сондай ғой. Бұл адамға мен кейде есімді қайтып жіберемін. Кейде болады, маған бір рет андай болған бір кісі. 1000 теңге төледі немен консультацияма. Өзі неде менде разбор 169 болса консультация 1000 тұрады, 1000 төледі де. Ана кәдімгі кәсіпкер ел. Кәдімгі кәсіпкер ел. Ішімен ақша ұстап жұмыс істеп жатыр. И не түсінбей қалдым. Келесі цех ашу керек па сондай бір баға табыс көбейе ме бір нәрсе де. И андай ғой. Киген киімдер шымен мәке барахолка болса адамды киінеді анау сондай киімнен көріп тұр сұрағым айтады сосын бардым да сол ақшасын почти бәрін өзім қайтарып бердім да енді бір 700 мың қайтарып бердім да бардым да өз арман десем Луи Виттоннан арман ғой қызық қой енді қалып кеткен ба Луи Виттоннан бір сумочкасы бар екен 700 мың 800 мың тұрады екен барып ашты қара қайтарып бердім ма соны барып ал дедім сөйтіп барып енді анау ұялып қалды айттым мынау деді бұл менің саған сыйлығым егер деді мынау ақша болса мен саған харам болады бұл ақшадан жесең басқаша кетсең деді тек қана осыған жұмсайсың деп жіберді апам ұшты көрдің ба қара потому что ол кезде оны опыт болмаған көп ақшаны алу деген бұл бір не бір торговый центрмен не бір сет магазинмен договор істеу керек көп ақша түседі де неден бір немен жаңағыдай ана майда майда магазин таратып жүрген ғой бірнәрсе шығарады тамақ шығарады бірнәрсе шығарады ана жақтан ол дайын емес та қазір сол ақшаны жұмсап алып көрді мысалы үшін 900 мың 500 мың 800 мың қалды сумкасы оңай емес қой то есть обычно сондай кезде көмектеседі ал бірақ сенің орташа чек көтеруден баға үлкен мысалы үшін сумма договорлаған ондай жоқ болатын болса сенде объективно сенде өнім жоқ болатын болса объективно сенде там трафиктен проблема болатын болса объективно сенде там скрипттен проблема болатын болса осы воронкадан проблема болатын болса көмектеспейді саған есентай көмектесе ма емес пе мысалы маған қай кезде керек болды есентай уже ақша пайда бола бастады и мен ақшам болып тұр бірақ әлі өзіме жаңағыдай қорқатын сол үшін мысалы бардым яғни сен оны сезіп тұрсың да ары қарай саған есіңізде ма сіз жаңағыдай макбук apple-ды әперген кезде мен
қатты қызығам не үшін Apple-дың өнімдеріне. Өйткені біз продуктке жауап бергендіктен компанияда сен жақсы продукты жасап үйрену үшін сен тұтыну керексің жақсы продуктілерді. Соны салыстырып, мысалы, вот содан кейін барып сен айта аласың, мынау жақсы емес деген сияқты. Одан кейін мысалы, мына нәрсе де ешқашан өзі Louis Vuitton киіп көрмеген немесе жаңа мықты нәрсені киіп, ой, Louis Vuitton андай екен деп айтса, ол кимейді ғой, қошпаса қанша жерде мысалы. Кензо киіп алды, мысалы кимесе өмірінде, бірақ Кензо деген бәрі өтірік әңгіме, бірақ ол ана Қытайға барсаң оның несін ала саласың ғой деп айту, ну қалай ол келеді мысалы да? Сол себепті ол даже ол мышлениенің мәселесі емес пе адамның осындай? Неде есіме түсіп кетті, бір адам болып Vuitton емес, бірінші команда түскен, қай кезде білесің ба? Мынандай екен жаңағы, тоже бір маған өзім психолог болғаннан кейін келеді ғой, әріптестер келеді, неге байланысты, ақшаға байланысты. Мынандай екен да, өзінің бағасы көтерген, бірақ айтады, 3-4 клиент бар дейді да, мен клиенттерден ұяламын дейді. Жұмыс істегім келмей қалады дейді, солар. Сонда бұл тақырып сондай болды. Супервизор келді, нақты тақырып сондай. Сөйлесек 4-5 клиентім бар, бесеуі де мынандай постоянный мен сияқты жаңағы бір жылдық, екі жылдық, аптасына екі рет не алғысы келеді екен. Бұл айтады, маған бір слишком көп кетеді, аптасына екі рет дейді да. Қарасақ, бесеуінің бар ғой, бесеуі де бұның ойынша бұдан жағдайы жоқ, түсінің ба? Қайдан білдің десем, біреуінің жаңағы сумочкасы бар екен, біреуінің аяқ киімі сондай екен бар екен. Louis Vuitton ауру екен, бұл үшін өзі де жоқ та, аналарда сондай екен. Бірге Louis Vuitton өзі барып клиент қылып қалады ма? Ана клиенттен қорқып қалады. Енді адам ғой, енді бұл дұрыс қой. Қанша психолог болса да, ойбай психолог керек дейді, психолог адам ғой негізі. Бар, бәке айтамын, бар да, ақшасы бар, мынау примерно айында 1,5 миллион табатын психолог. Енді ақша жоқ адам емес. Құрсын дүние көзге күйіп кетсін демес, барып жина, е жинап алды. Ол содан кейін барып жаңа өзінің жоғары статус, өзінің ойынша статус жоғары емес, мама болып келіп тұр ғой, сыйлап келіп тұр ғой. Бұл артынан жүгіріп түсінің ба, ана алғысы келеді, алмайды адамды. Сол кезде бәлкі де оған бір көмектеседі. Хатын айтты, бұл жерде абайлау керек те, жаңағы жынды құсап бар ғой, естіп алып болсын нелерді, состояние көтерем деп көтпеу керек те. Сондықтан да бұл тұтас ол кезеңнен негізі бәрі өтеді ғой. Бәрі өтеді. Сен өмір бақи Louis Vuitton кие бермейсің да? Қызық емес. Біраз уақыттан кейін қызық кетеді. Сен уже түсіне бастайсың, брендтің қатты көрінетін киімі бастайсың уже басқаша нәрсесің. Анау менің бір дос балаларым бар, мысалы Есентайға үнемі скидка болатын кездерін біледі. Сол уақытқа барады, ең арзан бағада әдемі киініп алады, жүреді мысалы. Өздерін жоспарлайды, бағанаға сай айтқанымыз. Қаражаттарын бәрін жоспарлап қояды. И өзі танысы болған ана жерде консультанттарын біледі. Аналарға жазып тұрады. Аға мынандай жеңілдік болып жатыр деген сияқты мысалы. Сөйтеді сол уақытқа барып әдемілеп киініп алады да, 2-3 киініп алып әдемі болып жүреді. Ана білесіз бе мәке, Louis Vuitton просто қолдан сегіз барып көріңіздерші. Louis Vuitton-ның логотипі бар. Қара, Louis Vuitton-ның логотипі жоқ киімдер қымбат тұрады білесіз бе? Жаман, екесі қымбат тұрады кейде. Мысалы Louis Vuitton деген жазуы бар сумочка. Мысалы үшін 800 теңге тұрса, Louis Vuitton жазуы жоқ сумочка 1,5 миллион тұрады. Просто футболка тұр сондай, аяқ киім тұр сондай. Білесіз бе? Өзі ғана көрдім. Иә, то есть как бы логотип болмаған сайын қымбат тұрады киім ше. Көресің, не қыласың да, байқайсың. Сондықтан да ол ауру деп ойласақ, ауруға қатты ұқсайды негізі. Өтесің, одан бірақ ауру керек шығар. Өзіңді қатты ұстама, бірақ ауырып жатқанда хабарың болсын. Бір нәрсе, кейбір адамдар осыны білмейді ғой. Мысалы менде мынандай нәрсе болды да, балалық шаққа қатысты қазған кезде памет жоқ. Памет өшіп тастаған. Психологпен жұмыс істеп бастаған кезде айтты, значит, мына жерде бірдеме бар. Қазып көру керек, сөйлесіп көру керек. Кейін шықты, что атаммен қарым-қатынас деген сияқты нәрселерді. Бағана айтып отырмын, мысалы көріп отырған адамдарда осындай бір сезім таныс емес болуы мүмкін да. Қалай осы шындыққа қарап үйрену керек? Шындыққа барудың алғашқы қадамы дейікші. Сіздердің ойлауыңызша. Түсінбей қалмақ үшін сұрақта. Бұл сіздің курсыңыз ғой, мен курсым менікі емес қой. Менікі мына жақта. Бағанадан шындықтар айтып жатыр ғой мысалы жаңағы мынау деген сияқты ше. Адамдар қазір мына жақта отырған адамдар өздерінің шындықтарын қалай түсінеді деп отырмын да. Бірақ ол мен шындық емес, енді түсіндім. Бағана ол Қуаныш мырза айтты ғой, просто ол нәрсе шын жаңағы шетелге шығып өзіңді сорлы сезіну, ол шындықты көрсетеді деген мағынада ғой. Соны қалай сезіну керек деген. Маған мысалы үнемі сол анау последний танец деген Джорданның фильмі қатты ұнайды. И ана жерде Джордан үнемі өзін мотивациялайды. Қалай? Бұған қарсы команданың тренері амандаспай кетсе, Джордан жаңағы не десе, ананы жауға болады да, сол мотивация береді, барып ананы бытшын шығарып тастайды командасын ше. Үнемі соны іздеп жүреді анау. Өзіндегі мысалы да. Сол сияқты маған өмірімде көмектескен, жаңағы шетелге шықтым, бір жерде өзім жаман сезіндім, мысалы да, сорлы сезіндім, и маған сол мотивация келесі жолы келіп, осыны қайтадан дұрыстап жасап не істеуге мотивация береді. Өмірде жаңағыдай біреу бірдеңе айтып қалды маған бағанағы сияқты. Киімім дұрыс емес, немен маған соған әсер етеді маған.
барам да соған қайтадан жігерлен, анау маған энергия негізі ше. Қайтадан қайталаймын, бірақ мәкен сияқты шындықпен контакт барын өтесіз. Мәкеннің несі бәрі адамға жүрмей қалуы мүмкін. Мәкен өте шындықпен контакт мықты болған білесің ба? Мен өзім енді өзіме қатысып отқаным ғой, маған не көмектеседі деген кезде маған сұрап отырсың ғой, маған сол нәрселер көбінесе. Даже мен мынандай, даже кейде маған айтпауы мүмкін. Просто отырамын да, уже бір нәрсені айта бастасам, қуанышымыз айтама, мен уже чик өзіме фиксировать аламын да, кейін барып соны дұрыстап келемін келесі жолы. Шоп қайтадан сол проблемаға түсіп қалмас үшін. Сол қайтадан сол неге ямаға түсіп қалмас үшін, келесі жолы оны қайталамас үшін қайтадан дұрыстаймын мен. Сол шығар мендегі көрсетуді. Бірақ маған көрсеткен ең шындық өзімнің мықты қуаныш мырзаның қасына келді. Ол көп шындықты көрсетті. Шетелге байлар, мықты қалаларға барып, бол шындықты көрсетті. Үнемі мен мықты жерлерге барып шындық көрсетті. Сіз одан мотивация алғансыз ба? Мен осыны істеймін деп ше. Андай сынып қалса ше, андай. Қараңыз, мен айтайын. Біздікі емес екен. Қараңыз, мынандай да, адам үшін түсіну керек та. Энтропия деген бір психологияда. Энтропия мозга дейді, нейрофизиология точнее. Энтропия деген физикадағы бар нәрсе, ол хаос энергия, жүйеленбеген энергия. Андай. Мысалы үшін, бұл қарады. Мысалы үшін, мәкең, мысалы үшін вебинар келдің, сата бағалды айтылмай, сатамай қалдың. Жауап сезім болды ғой, қара, бұл энтропия. Энтропия деген қай уақытта болады, бастағы картинка мен шындық сәйкес келмеген кезде болады. Мысалы үшін айталық, сен бардың, самолетқа там, ұштың, білмеймін бір, бір ақшам болмады, там, қатты бір лоукостер, болмаса самолетқа емес, бір пойызбен бара салдың, ақшам болған жоқ сенің. Бардың да бар ғой, жаман болдың аташ. Может, бір таныс көріп қалды, кінәлі сезіндің, может быть. Пойызда жүріп жаман болған жоқ, бірақ мен мысал беретін мәшінші. Мен әкешті пойызда жүретін, станция тұрғаннан кейін ше. Или болмаса, таныс көріп қалды, құдаларым көріп білмеймін, бір нәрсе болды. Или болмаса, мынандай мысал береш, сен ішіп кетіп бараттың, и сен құдаларың көріп қойды, таныстарың көріп қойды. Қара, кінәлі сезіндің ғой, қара, бұл энтропия. И сен осы күшпен сен өзің ішкен тасасаң болады. Ішкеніңді тастауға күшті бұл. Бұл не өте үлкендерге қара. Қорқыныш, ұялу, кінәл сезіну, ашулану, ренжу. Бұл нереальный өте күш. Бізде проблема осы күшті гасептеді. Нереальный мықты нәрсе. Мысал үшін қараңыз. Кеше андай болды, бір жігіт кепті. Мен кәсіпкерлермен сөйлескен ұнатам бар қызықшы. Жұмыс істеп жүрген, ауырған, екі ай ауырған, қатты ауырған, ауырған андай болған ғой. Мебельдің сақпен айналысады екен. Бір кем өліп қалсам, семьяны кім асырайды деген ғой. В общем, болмайды екен. Менсіз, бұл бұның ойынша, бұнысыз бизнес істемейді, жүрмейді екен. Барғанда бүкіл бизнес сатып тұрған. Мен басқа менсіз жұмыс істейтін бизнес ашамын деп. Қара. Семьясы үшін қорқу бұл супер нәрсе. Жауапкершілігінің белгісі. Бірақ бұның емі, бұл емес, бұның емі бизнесті жүйелеу. Ақыры не болды болса, қанша жарты атсам, семья 700 мың теңге дегенде айтамын да, давай сен бір жылын алдына ақша жинап қой, 8 миллион 400 мың қоп қой, құрсын, өліп болсаң болсын, қанша сорлы болса да разбираться болады ғой. Бір жыл, иә. Қоп қой. Сөйтіп бизнесін жай-жай жүйелі. Бұның негізгі жалғасу керек нәрсесі не еді? Жалғасу керек нәрсесі ары қарай финансовый подушканы жасау, екінші бизнесті жүйелі. Ертең өліп қалса да, семьясына сұрайды деген ішімен қорқыныш болса. Бізде проблема в том, что осындай өте күш беретін нәрсені, жаңағы кім, Джордан ашуды күшке алатын болған. Бұл өте үлкен энергия негізі ше, сондықтан мен өткенде айттым ғой, адам тек қана ми тек қана қателікпен ғана сабақ алады, басқаша сабақ ала алмайды. Енді Құдай сүйіп жаратқан не дейсің, вопрос болса Құдайға айтыңдар. Күшті нәрсе айттыңыз ба, мысалы мен кішкентай кезімнен онша емес квартирада тұратын едім, көшіп келген кезде ше, жаман ұялатын содан ше. Ата бабам мысалы класстастарыма мектепте квартира тұрамыз деп айтпайтын, что біліп қоймасын деп ше. Одан кейін мысалы онша емес машинамен жүрдік, енді бизнес істеп отырмын деп жаман ұялатын мысалы. Үнемі маған сол ұялу вот қатты күш береді екен, өте жаңа не айтып отырсың мысалы ше. Шынымен ұяламын да өзіме ашуым келеді, өйтіп жүре бересің ба сорлы деген сияқты дейсің ше. И анау энергияға айналады маған. Енді қазір көрсетемін мен деп дәлелдеймін деймін де сонымен кетемін ғой ары қарай. Конечно. Вот маған үнемі сол екен, осы ғылыми түрі күштендіріп беріңіз. Энтропия. Сондықтан бізде, біздің проблема осы энергияны гасеттіреді қалай? Ана источник кінәлайды, түсінің ба? То есть кінәлі сезінің источнигі бар, мысалы мамаңа айтасың, мынаяқ біз андаймыз дейсің, бұның аты, бұл қалай гасеттіресің, сублимация дейді, гасет жібереді. Болмаса ойлағысы келмейді, ішіп кетеді. Ішіп кетуде негізі не? Сол шындықтан қашу. Ол да жаңағы гасет жібереді. Вообще негізі бұл өте мықты нәрсе, осы энергияны біз
газет етпесек, ақын обучение бар, ара кетеп жатса. Иә, дұрыс, ол сен дұрыс қолданылмайды деген жоқ, полигон дұрыс қолданасың, бірақ ол жерде білім керек, оқу керек, не керек десе таң ба. Сондықтан негізгі нәрсе, мысалы, жандай нәрсе болады. Өткенде кепті маған тоже. Әйелі мен күйеуі бизнес істеп отыр да, жақсы бизнес істеп отыр. Жақсы бизнес істеп отыр. Бірақ күйеуі не екен? Офисіне қатты бармайды, көп бармайды. Әйелінің приливасы бар. Екеуі бір басқа бір бизнеске қатты ниеттеніп жүр. Екінші әйел алты кезеді, екінші бизнес ашқыға ниеттеніп жүрген жоқ та, ниеттеніп жүр. Сөйтек не екен білесі бі? Қара. Анау әйелінің мен бірге, ошын, бизнес мұныкі, бірақ әйелі сауда жаңын жауап берді ғойын көрсетерші. И бұның ашшенесі бойынша, қараңыз, бұның ашшенесі бойынша, қақ бұл бізнес бұның көмесек сияқты екен түсінің бі? И осыны қалай істеп отыр ол? Жаңа құртып екінші бизнес ашам, жұмысына барғысы келмейді. А бар шешілу керек нәрсе не білесіз ба? Қалай? Айтамын да, сен бүйтіп шешіп ал, айлықтарыңды қой. А бұл айлық жоқ екен, общаковский ақша түсінің бе? Ана әйеліне еще кінәлсіз әйел бере береді ақшаны, сұрамаса да. Қой, әйелің мынанша теңге, саған мынанша теңге. Кейін ортақ ақшаны не? Жинаған ақшалар қанша білесің ба? Нөл. Потому что әйелдің ақшасын не үшін жинаймын мен? Хотя бизнес плюс минус 5 миллион генерирует айына. Айтамын былай істейік, бұдан былай ақшаны жинап қойыңдар. Кейін ұрысатын болсыңдар, бар ақшамен ұрысыңдар, мысалы үшін, да 20 миллион жинадық, вот енді не істейміз деп қырлайық, жоқ ақшаға қырыла бергеннен көрші. Қара, анау кінәлі сезіну нормальный, бірақ ол жерде регламент болу керек, негізі там әйелінің структурасын істеу керек, и ақшалай жаңағы распределение дұрыс болу керек. Өте қарапайым жолда негізі ол ұят негізі мықты нәрсені жасауға көмектеседі. Өткенде айтқан сияқты OPDCA ғой. Сондықтан да біз негізгі газет сөзіне қойсақ болды. Мен бұрын осылай көп анализ жасап кете беретінмін да. Ұялған несі жаңағы неудачаларды сөйтіп өзім кінәлайтынша неменеге оны қаза бересің кейін сіз окно обучение деп айттыңыз ғой жатты менің миыма ше емае мен нормально екен ғой анализ жасауым деп ше көбінесе біз бағанағы біреудің жетістікке жеткенін көріп ананы бүйтіп түсіре саламыз дедік қой негізі ол қашу ғой ол да обесценение ғой иә анау өйткені ананың жетістігі саған ұнамай жатыр да сен воронка құрамайсың саладағы воронка құрып жатыр ауыр ғой саладарды мал қыла саласың осыдан кейін мен уже кейін түсіндім емае наоборот ол күшті қасиет екен ғой деген сияқты ше окно обучение деген менің анау қашпа деген ше қашпа наоборот шыдап тұр ұнамай жатыр ма мысалы маған біреудің несі жетістігі немесе біреудің жаңағы сөзі мысалы бағана біреу маған айтып қалды жаман сөз да мысалы бірдеңе деп сен ана жерің онда емес екен немесе мынандайсың деген сияқты и мен сол кезде жаман болып тұр ішімде сезім шыдаймын ғой анадан кейін ше опа қайда бара жатыр мына сезім қазір не істеп жатыр вот осыдан кейін барып маған қатты көмектесті негізі соның методика маған бір курс дегенде бір жақсы көреді мені жақсы көреді өзі оқушым мен оны жақсы көремін ата анашым жақсы айтып қуаныш болайды білмін сіздер единственный болмайтын ұнамайтын нәрсе еді да маған ше сіздің курстарыңыз қалай бастап қалай басталғаны мықты басталады аяқ жағы шайып кетеді дейді да қалай ше жының келеді ғой сөйтсек бізде выпуск болмайды екен түсіндің ба ана бітпейді да курстар автомат бітіп қалады болды жаман жыным келді бір кейін қарасам дұрыс та ана кіші дұрыс негізі ше ана шынымен де менде ондай болмайды екен кейін құрсын жай жай деп жоспарлап отырмыз жай жай неғыламыз да осылай жасауды иә күшті негізі идеялар береді ғой мықты негізі иә анау рас айтып тұр ғой негізі мен байқағаным ше маған қарсы айтылған критиканың 95% дұрыс маған ұнамасаң да иә рас қашып кетпеу керек та сол айтқан кезде құрбайлар өзіңе қарап ашы анау мына неге ұстамай жатыр саған деп анаған арамызды лапылдап анағанды жағып жібереміз анау баяғы екінші айтпайтын болады и өзімізге дұрыс екен деп дәлелдеп тастаймыз анаған енді любой нәрсені дәлелдеп тастауға болады ғой сенің правда екен не правда екеніңді бірақ кішкене шыдап тұрып неге бұндай екен деп шыдасаң идея күшті келеді бірақ нюанс мынау комментариядағы әуел әлеуметтік желідегі особенно ютубтағы комментарий критика деп қабылдамаңыз ол өзінің сенде өзінде көрген минус өзіндегі жете алмай жүрген жетістігін сенде көреді да саған құса салады ол критика емес критика деген әдетте қасында сен білетін адамдарың и және де маман жеке келіп айтады или жекеңе шығып әдемілеп жазады біреулер өзі болады иә жоқ қайта айтамын маман жеке жаза беретін нәрсе жоқ мен әлеуметтік желіден вообще өшіріп тастайтын едім мен өйткені ол өзі аяқта қиналып жүрген адам мен өзім сондай байқаймын да мысалы үшін кейде болады сағыныш танымады даже жазасың дайреткеші неде байқаймын өзің көтере алмай қалған нәрсе ананы приходить етіп жібересің да ана обесценить етіп жібересің ана негізі дұрыс нәрсе істеп жатыр оның дұрыс нәрсесі сенің басында картинаға қарсы болып қалады ғой түсінің ба сөйтесің сен оны не қылып жібересің да өшіріп тастайсың мысалы үшін мына жақта қазір там білмеймін там мен бір нәрсе айтуым мүмкін там мысалы үшін адамды әлеуметтік желі шығу керек бір нәрсе істеу керек деген әңгіме айтуымыз мүмкін онда мысалы ұнамай қалады өзі ұялып жүр ғой
шығама жүр. Айтты, не ачырпаң, чырпаң, вообще сендер инфо-цыгансыңдар, неге жүйелі бизнес істеу керек қой деп басылады түсің бе? Ол өзі шығамай жүрген әлеуметтік желдіге неге түспейді. Сондықтан да бұл жерде главный өте маңызды нюанс әлеуметтік желідегі пікірлерді мүлдем қайтадан айтайын, жақын адам болса да, мәкен дұрыс айтады, кез келген критика бетке айтылу керек. Бетке айтылған критиканы тыңдап қажет жоқ. Мен сол не қыламын да мен? Айтпесе айта салған, может быть, WhatsApp-па дәретке шыққан бір жақын болуы мүмкін. Бірақ все-таки бетке айтылмаған критика, потому что ең маған көп критика айтады, кім білесіз бе? Мәкен біледі, кім мамам? Мәке? Мамам. Мамамның бетке айтқан критикасы 100% почти дұрыс. WhatsApp-па айтқанда сіз 95% маған келіспеймін. Бетке айтқанда, потому что мама бетке айтқан кезде нелер керек қой, оны дайындалып келеді де, ол енді дата ойын күйген кезде айтады ғой, ендеше әдетте дұрыс. Мен мамамды вообще ұстазым білетін мамандығы сол ғой, бірақ әлеуметтік желідегі комментариядағы там недегі сторисқа маған кері байланыс бергендегі комментарийлер Америкада бірген сол сумка жоғалып жүрмін, сумка жоғалып жүрмін, бачты өзім өлейін деп жүрмін, бекер қалдырғансың ғой сумка деп жазған мамаш дедіңіз ба? Мен көрсем мама бүйтетін еді, жаным баламды құшақтайды деді. Мамам маған керегі мамамнан құшақтау, көрсей құшақтайды. Ал енді арамызда болсын 15 мың километр бар, оны істемейді ғой. Сондықтан вообще комментарийға, сондықтан да мен айтамын, әлеуметтік жеке сообщениеға, WhatsApp-қа тем более, потому что WhatsApp ұқсас болады, вообще керек емес деп ойлаймын. Тек қана жеке айтылған. Мен азаке жеке айтамын ба, бұл еңбек уже келдім, кездестім, бұның ниетінде тазалықты сен сезсең болады. Анау усилие жоқ қой, айтылады да құсасталды. Ол көп адамдар байқаймышы, әлеуметтік желіде комментария бар ғой, страшно назар аударады. Вообще керек емес, потому что ол примерно туалетте отырып та бүйтші жаза салды болды. Ол оған күш жұмсаған жоқ, түсініп отырмын ағашы. А бірақ тыңда, ол бір еңбек қой, ол кісіаған күш жұмс не қылып жатыр ғой, виманец бөліп жатыр ғой. Өткенде маған Лебедевтің несі ұнады бар ғой, негізі жаман комментарий жақсы комментарийге қарағанда жақсарды. Неге десе, жаман комментарий бүгін қаншама энергия құсып эмоциямен жазды деді. Анағаш оның несі жоқ, мен комментарий жазбасам қой, жаза берсін, вообще проблема жоқ. Просто көп адамдар маған айтылған критика 95% дұрыс екен деп басқа бір айтылған нефтемі комментарий дұрыс деп ойлап қалмау керек қой. Негізі Тайырмыз екеуміз енді продюсеріміз ғой, сөйтіп енді көп эксперттермен жұмыс жасаймыз ғой. И көбісі Қуаныш Шонбай сияқты болғысы келеді, Қыран Талапбек сияқты болғысы келеді. Енді қанша жұмыс жасайсың мысалы, шығамын дегенше адамшы, оның жаңағы упаковкасын жасайсың, суретке түсіресің, видеоларын түсіресің, креатив түсіріп қоясың. Алғашқы видеодан кейін комментарийің қашып кетеді ғой. Қанша жұмыс істің бәрі, қаншама адамдардың бастап кезеңі сондай болды. Иә. Біреу жаңағы комментарийді жазып жібереді, ей жексұрын сен жетіспей жатыр едің, бірдеңе деп жазып жіберсе болды, ана эксперт жауап болды, тоқтата салады жобаны дейді. Осы коммент сол ғана. И қаншама адам әлеуметтік желіге шыға алмай жүргені, осылай жаңа өзінің бір өнімін сата алмай жүргені осы нәрсе. Комментарийден қорқады. И міне тағы да, бұл наоборот бар. Комментарийге 1-2-3-4 комментарий, мә, мына өнімімді сатыңызшы деп айтса болғой, бітеді. Елдің бәрі сұрап отыр дейді, түсінің бе? Үш ақ адамсыған негізі. Жарайды ғой жерде. Сізге президент болу керек десе. Сіз сияқты ағалар елді басқару керек қой дейді. Потому что ол айттым ғой, комментарий ол пікір, ол бір настроение шығар, негізі дұрыс сөз, настроение болмай ол. Бұл артында анализ жоқ, артында структура жоқ, просто мысал үшін әйелімен ұрысып келе жатырды, сен жақта тағы да әйелім ұрысып келе жатыр, мына жақта кім шығады, аз екен шығады, жалпы әйелдерді сыйлау керек деген қалай келеді? Құса ма ол? Құсады конечно. Сондықтан да комментарий қайтадан айтайын, бағалайық бір настроение, бір не там обратный связь ретінде жақсы, бірақ ол жердегі критиканы талқыламау керек деп ойлаймын да. Сол үшін қара, жаман болған үшін емес, ол нерелевантный критика. Настроениесіне қарай ма? Иә, настроениесіне қараған критика да, ол не айта алмайсың. Маған бір күні бір нәрсе, мен жоспарлау тақырыбында бір рилс түсіргем, жоспарлау тақырыбында, и мен бүйтіп айтқанмын, отбасыңызға да уақыт жоспарлау керек деп. Сөйтсем бір еркек жазып жіберіпті, жұрттың отбасын бұзбай жүрсейші деп, тыныш жүрсейші, бір жеріңді қысып жіберіп жіберіпті. Қалай бұзып жатырмын деймін де, походу оны әйел оған жіберді. Сосын тиіп кетті енді, әйел жіберіп жатқаннан кейін маған жазып жіберді адам. Жоқ, айтамын ғой, ол кезде айдалада жүрген бір эксперттің рилсынан сенімен ажырасып жатса, кажется, сенімен болмаған сияқты. Иә. Сондай әдет болып кетті, бір бірінің күйеуі әйелін, әйелі күйеуін тәрбиелеу үшін біреудің рилсін жібере салады. Ой, мәке, ол ладно. Өткенде бір жігітті көрдім, мәке. Анау рилс айтыс деген бар екен, білесіз ба? Ана жіберді ғой, келді айтып жатқан басқа рилсін жіберді. Қалай? Ана, мысалы үшін жаңағы жігіт андай болу керек дейді ғой. Мысалы бір анау қызынан да болу керек. Ошын бүйткен қызымен айтады, әйел деген андай болу керек дейді.
феминист дейді, сөздің барда бұл айтшы бердісің ба, исламды ана деген жеп бердісің ба, сосын ана айтып берді, исламда бір нәрсе деген бірді. Ана, қадым, ана, ана, оқып отыр бір ғой, не деген ол айтыс дейсің, қадым, қадым бұл, айтыс болады. Ана, рилс негізі анау елдер сол жаңсып өткен ғой. Сондықтан бір рилсқа қаратқан, и одан кейін ана нәрсе бар тағы да ше, жаңағы ақырып не айтып отырып қой. Көп адамдар ше, особенно үлкен ұрпақ, біздің әкешеміз, білесіз ба, рилста, тиктокта айтылған бір тупой информациядан бар, шынды білейді. Клетчатканы былай жеу керек, мына жерден клетчатка десең болды, сені соны сенеді, эксперт сияқты сене береді соны ше. Интернетте айтылған любой нәрсені шынды білейді. Анализ жоқ. Өткенде анау өткенде біріне шығып қайта шығыпты бір ретте анау неде қателеспесем Тойотаның қызметкерлері ана ақша лақтап жоқ болды деген ба, сондай болған. Осыдан 5 жыл бұрын болған әңгіме. Сонда баяғыдағы жаңалық шықса, бұл шынды ойлап қалады. Ей, қарасай, баяғыда болған әңгіме де. То есть, болмаса бір тупой бір жаңалық шығады. Там Бауыржан Момышұлы былай айтыпты, негізгі көп қазіргі миллиардерлер ол жемқорлар деймін. Папа деймін, айтып қойдым, папаны көрдім, айтып қойдым. Папам деп жүрдім маңызшы. Айтам, папа, Бауыржан Момышұлы айналайын, доллар миллиардтеріңіз қайдан біледі? Ол совет өкімінде өмір сүрген адам ғой. Ана бір WhatsApp-та расылдыққа болатын болса, шын болып қабылдап болады да, сондықтан негізі айтам 99% фейк қой, сондықтан да. Еске түсіп отырмын. Амирхан дейді, енді Индияның атақты әншісі бар ғой. Кедейлерге дейді тамақ таратып сөйтіп сөйтіп енді бәрі ана тамаққа бәрі кемепті дейді жаңаша 2 килограмм депті иә он берген он берген 2 килограмм берген дейді он берген сөйтіп адамдар енді көбісі жаңағыдай он ғой деп кемепті дейді несімеші бірақ кімге керек солар келіпті дейді да бірақ сөйтсе Амирхан ананың ішіне оның ішіне ақша сап қойыпты 2000 ортақ қойды дейді иә 2000 неден бір рубиден ба бір несін соны салтты дейді не деген мықты деп не деген дана дейді өйткені дейді онға тек қана мұқтаж адамдар ғана келеді деген түсінің сөйтіп кедейлерге сөйтіп жақсылық жасады дейді да ақпарат жоқ па бұл жерде интернет жоқ өтірік ақпарат фейк ондай болмаған сондықтан әр нәрсеге иә көп нәрсеге енді бұны әсіресе жастар мамаларына жіберетін шығар да көріп жатқан кезінде ата мама баба мынаны көріңдерші көп нәрсе жібере берме деген сияқтышы шынымен ол кейін кейіннен үйренеді деп ойлаймын өйткені ол кісілер бұндай нәрсе ақпаратты көрген жоқ қой негізі көрген сондықтан ол кісілер қазір точно өзгерте алмайсыз жібере береді содан кейін қазір рилс тәрбие болып кетті ғой бәрі рилс арқылы тәрбиелене болды негізі ең өтірік нәрседен бір рилсті ешкім көрмейді мен айтайын үлкен кісілер қарап отырса сіздің балаларыңыздың рилсыңыз 99% даже ашылмағанда сондықтан да қатты ондай ниеттемейік ең үлкен нәрсе общение дос общение қасып лучше 2 сағат бір сағат өйтіп отырған жақсы чем 25 рилс жібергеннен гөрі ше бірақ кейбір рилстар жақсы әсер етеді өзің көрсең иә өзің көр біреу жіберсе емес та өзің көріп мысалы кеше соңғы енді бір неден десек қорытынды ретінде деп қабылдасаңыздар ол жаңағы қанша ақша тапсаң да былай қарасаң енді кәсіп деп жүрміз бірақ кейде мойындаймын менің өзімде жақындарыма аз уақыт болып кетеді бір анаң звондауға уақыт бір болмай жатады несі болмай жатады бір рилзді көрмей бір жақсы болып қалдым ше и звондап асықпай сөйлесіп бір тынығып алуға мүмкіндік берді ондайларда жақсы нәрселер бар дұрыс мына жағын пайдалансаң тәке бүгін қорытындылап жүрсің өзің ойың бүгінгі мықты болып отыр деп кішкене тамағым ауырып отыр мен ұйқым келіп тұрған болса мен ерте тұрғаннан кеш тұрғаннан емес десеңізші бір тамағым ауырып тұр деп жақсы ой қорытты ғой енді мынау жаңағы балалық шаққа қатысты проблемаларға қатысты мен енді ойлаймын біз қаншалықты шындыққа жақындаған сайын өміріміздің де мәні түзеле бастайды адамдармен араласуымыз эмоцияларды басқара алуымыз менде ана бұрын андай нәрсе болатын маған қатысты бір нәрсе айтса менде ондай жоқ қой ойымда сценарий жоқ менде ондай емеспін деген сияқты мысалы сіз айтасыз басқа біреу айтады қабылдамаймын әдетте сіз айтасыз әдетте сіз айтасыз сондай нәрселерді мысалы енді білмеймін енді ол бір шетінен жақсы ма жаман ба мысалға қатты бір жүрегім алып ондай нәрсе жоқ бірақ кейін бүйтіп қарасаң шындық болып та шығып жатады да ал уже шындыққа жақындаған сайын осы нәрселерді көп нәрселерді сезе бастадым сондықтан шындыққа жақын болайық деп ойлаймын өзімізге қатысты әлемге емес күшті рахмет әзеке рилсқа қатысты жаңағыдай шынымен кейбір нелер бар мендегі рилстардан бір уақыттарда осы студия жалдап біраз рилс түсірдім бірақ рилстар қатты өтіп кетті шынымен дәл қазір алдында бір күні офиста қатты шаршап кеттім күні бойы отырдым офистағылар келмеді жалғыз өзім күйіп кеттім сосын досыма звондадым қайдасың дедім өзінің кофейнясы бар кофейнядан как елем дедім бардым и шай ішіп отырып андай бір ләззат алдым да мә осы әшейін бір тікелей отырып сөйлесу ғана керек болып тұр екен маған и сол жерде бір рилс түсірдім айттым мен кейбір кезде осындай достарыңа барып шай ішудің өзі бүкіл мәселені шешеді деп ше
И ана жерде кетеді адамдар, бір-бірін достарын отмечает етеді, давай шай ішейік дейді. Сондай от души шыққан кейбір рилстар болды, өте пайдалы. Шынайы. Иә, бірақ барлығы ондай емес. Кітабыңызға қандай идея алдыңыз? Көп идея алдым, біраз қорыту керек болып тұр. Одан кейін қайтадан жазбасаңызшы. Бұл подкастта текст қалып тұр керек қой. Бізде ой болған ТТБ-ның жаңағы несін шығарамыз деп. Кітабын шығарамыз деп. Выжимкаларын, ең күшті идеяларды бөліп бөліп тақырыптарға шығарамыз. Ақша, режим деген сияқты. Алла қаласа ол да бар. Біраз ақпарат бар ғой. Так что бұл жерде ақпарат тұр, заң деп. Кітаптарынан көрмейтін болайын деп. Плагиат болып жүрмесін. Ақша шындықтың елшісі деген. Қалсаң сол не мендегі кітап қой. Ашып айтып тұрмын. Қайнағанымыз бір ерекше тыңдадыңыз ғой. Ерекше тыңдадыңыз. Жоқ, шынымен де маған бұл шындық деген қасымда осы жүрген бауырларымыз болғаннан кейін біз айта аламыз, бірақ мен өте үлкен жол өттім негізі шындықты қабылдау деген адам енді. Әдем даму үстінде ғой, енді өзім қанша жерден осы жердегі бауырларыма, інілеріме, өз ағалық жасап жүрсем де, бірақ өзіме ағалық түркше жақсы сөз бар да, әбейлік кәрдешілік етемен әбейлік етемес дейді. Андай былай қазақшасы андай ғой, іні боламаған аға болмайды дегенше. Шынымен де маған өзі шындықты көруге негізгі шындықтардың бірі Артем болсын, басқа ұстаздарым, негізі ағаларым, Асекең болсын, басқа ағаларымыз көп. Сондықтан да мен білетін нәрсе жаңа қорытынды болатын болса, шынымен де бір контакт адаммен ше. Бір бұндай нәрсені андай ғой, шындықты кітапта мен көрген жоқпын. Бар шығар. Тіпті Құранда жазылған айқын шындықтың өзін сен көрмей қаласың кедеші. Сол кезде шындықты көрсететін бір адам. Сондықтан да сол бір адам, әдетті ол адам сен ең қатты қашатын адам да. Өйткені шындық ұнамай тұр ғой. Қатты қашатын адам. Сондықтан да бір осы бір әдемі шындықты дәріптейтін бір орта болса, білесіздер, Аса сүресінің әсір сөзінде айтады де, адамдар қандай проблемада? Біріншісі сенгендер, екіншісі жақсылық жасайтындар дейді. Үшіншісі шындықты дәріптейтіндер, и төртіншісі өз бе? Отау болса бес сабыр. Бір-бірінен сабырды дәріптейтіндер. Өйткені шындық көрген адамға сабыр қажет болады. Сондықтан осы бір орта әдемі ортам болса, әдемі шындық.